Қайырлы күн, достар. Бүгін сіздерге бауырды бұзатын 10 тағам туралы айтып кететін боламын. Менің каналыма тіркеліп, лайк баса кетіңіз. Бауыр ағзаның маңызды органы, көптеген функцияларды орындайды және ас қорыту жүйесінің негізгі буыны болып табылады. Ол сүзгінің бір түрі ретінде әрекет етеді. Бұл диафрагманың астындағы іш қуысына оң жақта орналасқан ең үлкен ішкі орган. Асқазан ішек жолына түскен тамақ компоненттері қанға сіңіп, ең алдымен бауырға жеткізіледі. Онда оларды түрлендіру процесі жүреді. Бірінші бұл қуырылған тағамдар. Бауыр мұндай тағамнан қатты зардап шегеді. Фри картобы, гамбургер және майдың көп мөлшерінде дайындалған басқа да тағамдарды ағзадағы стрессті арттырады. Көптеген қуырылған тағамдарда нан бар, немесе құрамында сүт бар. Бұл бауыр мен асқазан ішек жолдарындағы стрессті күшейтеді. Екінші бұл тұзды тағамдар. Тұз және тұзды тағамдарда натрийдің көп мөлшері бар. Шамамен 100 грамм тұз шамамен 3000 мг натрийді құрайды. Ересек адамның тәуліктік мөлшері 2000 мг. Денедегі натрийдің артық болуы көбінесе бүйректің бұзылуына, су балансының өзгеруіне әкеледі. Осыған байланысты қанның сүзілуі және бауырдың дұрыс жұмыс істеуі бұзылуы мүмкін. Үшінші ащы дәмдеуіштер және тым ащы дәмдеуіштер. Бауырға улы қосылыстар сияқты әсер етеді. Оларды өңдеу үшін өт шығаруды белсенді түрде бастайды. Артық өт жолдары да жиналуы мүмкін. Болашақта бұл тастардың да пайда болуына және бауырдың майлы ауруына әкелуі мүмкін. Төртінші бұл қызыл ет. Оның құрамында жоғары концентрациясы бар қаныққан майлар. Бұл безді баяулатады. Бұл басқа ішек органдардың жұмысын бұзуға әкеледі. Сонымен қатар ақуыз сіздің ағзамызға әрдайым пайда бола бермейді. Егер ақуыз көп болса, сау бауырдың да көп ақуызды ыдыратуы қиын. Осыған байланысты улы заттар пайда болады. Қызыл ет орнына майсыз тауық, күрке тауық, тунец таңдауға болады. Бесінші бізде тәтті газдалған сусындар. Содалардың көпшілігі 50%-дан астам тазартылған көмірсулар мен қанттан тұрады. Бұл компоненттердің тіркесімі бауырдың және басқа да ішек жолдарының жұмысына әсер етуі мүмкін. Сондай-ақ сусындардың құрамына жүгері сиропы кіруі мүмкін. Ол үнемі тұтынылған кезде артық салмақ пен бауырдың зақымдануына әкеледі. Диеталық кола құрамында калориясыз сусынға бай дәм беретін көптеген қосымша химиялық қоспалар бар. Бұл жағдайда ондағы қоректік заттар мүлдем жоқ. Сонымен қатар өндірушілер содаға қосатын негізгі жасанды тәттілендіргіштерді денедегі органның салмағының өсуіне әкеледі. Майлы тағамдар үнемі майлы тағамдар теріс пайдалану ішкі ағзалардың жұмысын бұзады және қиындатады. Ішек пен бауыр әсіресе зардап шегеді. Алтыншы бұл майы жоғары тағамдар. Бауыр тіндеріндегі қабыну процестері бауыр циррозының онкологиялық негізгі себептерінің біріне айналуы мүмкін. Олар қандағы зиянды холестерин деңгейін тез өсуіне әкеледі. Бұл жүрек проблемаларының дамуын тудырады. Жетінші консервіленген жемістер. Жемістердің үлкен пайдасына қарамастан, оларды көп пайдаланудың қажеті жоқ. Себебі бұл денеде фруктозаның артық дозалануына әкелуі болады мүмкін. Фруктоза қалыпты мөлшерде тұтынылған жағдайда ғана пайдалы болады. Артық мөлшерде бұл бауырға жүктеменің жоғарылауына, қандағы қант деңгейінің жоғарылауына, басқа ішкі ағзалардың зақымдануына және сезімдікке әкеледі. Жоғары концентрациядағы консервіленген жемістерде қант пен қант шәрбәті бар. Сегізінші бізде бұл тәттілер, кәмпиттер, балмұздақтар, торттар және тағы басқа сол сияқты тағамдар қарапайым көмірсулардың негізгі көзі болып табылады. Олардың құрамында жоғарғы концентрациядан тазартылған қант, жүгері сиропы, жасанды тәттілендіргіштер де бар. Мұның бәрі бауырдың жұмыс жасауына теріс әсерін тигізеді. Тоғызыншы бізде бұл алкоголь.
Бұл бауыр ағзаға алкогольді ыдыратуға көмектеседі. Адам қысқа уақыт ішінде алкогольді көп мөлшерде ішкен кезде орган ретпен жұмыс істеуі керек. Алкогольді содамен араластырмағаныңыз жөн. Бұл темірге жүктемені арттырады. Алкогольді үнемі теріс пайдалану бауырдың ықпалына келуіне қабілетті төмендетеді. Ол токсиндерді ыдырата алмайды. Бұл орган ауруының даму ықтималдығын арттырады. 10-шы бұл консервіленген тағамдар және оларды сақтау және дәмді жақсарту үшін қолданылатын тағамдар. Бұл тағамдарда натрийдің құрамы өте көп. Бүгінгі менің айтып кеткенім ұнаса, сіздерге лайк басып кетулеріңізді сұраймын.